Қонаевта қазақ марафон жарысы өтті. Доданың басты ерекшелігі мұнда кәсіби спортшылар мен спорт жанашырлары да қатысады. Облыс орталығында алғаш рет ұйымдастырылған спорттық шарада 1500-ге жуық қатысушы жүгірді. Қатарында 10 жастан асқан жас марафоншылар да бар. Демалыс күндері Қонаев спорт астанасына айналды. Мұнда жүгіруге қызығатын әр қатысушы бақ сынап, қашықтықты бағындырды. Қазақ марафон шарасының биыл ауқымы кең. Тек Қазақстаннан ғана емес, әлемнің 5 мемлекетінен спортшылар жиналды. Аталған шараға Алматы облысы әкімінің орынбасары Рустам Исатаев та қатысты. Өңірдегі салауатты өмір салты мен спортты дамытудың маңыздылығын атап өтті. Стартовала республиканская акция. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан жиналған халықтың қарасы қалың. Тіпті белгіленген нөмірлер жетпей қайталдырдық. Бұл марафонның Қонаевта ұйымдастырылуы біз үшін үлкен жетістік. Себебі біз облыс орталығын жандандырып туристерді тартуымыз керек. Сондықтан ұйымдастырушыларға рахмет. Шара жоғарғы деңгейде өтті. Қатысушыларға сәттілік тілеймін. Ережеге сай марафонға қатысушылар 3 топқа бөлінді. Балалар арасында 3 шақырым, ал ересектер арасында 5 және 10 шақырым ара қашықтықты бағындыру керек. Белгіленген межеге Беларусь, Украина, Ресей елдерінен келген спортшылар бірінші болып жетсе, ел намысын Ақтөбе қаласынан келген Ислам Аманқос қорғады. Ол 5 шақырым қашықтықты 15 минут 9 секундта жүріп өтті. Әрдайым марафондарға қатысам, Қонаевта бірінші рет өтіп жатыр осы марафон. Кішкене ауа райы салқын болып кетті, жаңбыр, былай жалпы негізі өте керемет, жақсы маған ұнады. Жарыс бірінші рет ұйымдастырылып жатыр, кішкене жаңағыдай техникалық ақаулар жағынан кішкене қателіктер болды. Бірақ ештеңе емес, жақсы, өте қуаныштым, осылай басқа Қазақстанның қалаларында осындай марафондар ұйымдастырып, жүгіру дамытта жатқанына өте қуаныштым. Спортпен айналысыңыздар, жүгірумен айналысыңыздар. Ауырып, еміздегенше ауырмайтын жол ізде дейді, сол себепті спортпен айналысыңыздар. Одан бөлек марафонға ұжым болып қатысқан спортшылар да болды. Олардың бірі Еңбекші Қазақ ауданынан келген Техноград компаниясының өкілдері. Компания жетекшісінің айтуынша, марафонға 30 шақты адам қатысқан. Марафон аясында біздің ұжымда қалыспат, себебі біз жүгіруде ерекше ұнатамыз. Қонаевқа алғаш келуіміз бізге ұнат. Осыған дейін Алматы, Астана, Шымкент қалаларында өткен марафондарға қатысатынбыз. Байқағаным, мұнда барлық ауа райының қолайсыздығына қарамастан көңілді жүр. Меніңше осындай спорттық шаралар патриоттық сезімді оятады, спортқа деген қызығушылық тарттырады. Жалпы жүлде қоры 5 миллион теңгеге жуық болды. Ең жылдам қатысушыларға тек медаль ғана емес, арнайы сертификаттар табысталды. Қонаевтағы Қазақ марафон 2024 жүгіру марафоны алғашқы бастама болды. Ұйымдастырушылар жыл соңына дейін еліміздің түрлі өңірлерінде 5 жүгіру іс-шарасын өткізуді жоспарлап отыр. Айта кетейік, марафоннан кейін шара өткен әр қалада жүгіру мектептері ашылмақ. Сондай-ақ қатысушылар бастапқы жарна үшін төлейтін қаражаттың бір бөлігі халықтың әлеуметтік осал топтарындағы балалардың қатысуына бағытталады. Айылым Жүрсінғызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Қонаев қаласынан.